Іле Алатауы ұлттық қорығында табиғатты қалпына келтіру жұмыстар жалғасуда. 2011 жылы осы аумақта болған апат дауыл 700 гектар орманды жайпаған болатын. Медеу шатқалын құлаған шыршалардан тазарту жұмыстарының жүргізіліп жатқанына 2 жылдың жүзі болды. Осы уақыт аралығында әбден құрап біткен ағаштар кез келген сәтте өртенуі мүмкін дейді мамандар. Мұнымен қатар шіріген бөренелер аман қалған тянь-шан шыршаларының жайқалып өсуіне қауіп туғызуда. Қазіргі кезде Медеу шатқалының төменгі жағында орманды тазарту жұмыстары жалғасуда. Алайда таудың шыңындағы аумаққа ауыр техниканы жеткізу мүмкін емес. Сондықтан бұл шараға қаз әуе құтқару мекемесінің тікұшағы тартылған болатын. Қазір Медеуде К-32 тікұшағының экипажы биік шыңдардан құлаған ағаштарды шығару жұмыстарымен айналысуда. Бір рейспен әуе машинасы 3 тоннаға дейін алып кете алады. Қазіргі кезде тікұшақтың көмегімен күрделі жұмыстарды орындап жатырмыз. 2 күнде биік шыңнан 270 текше метр қураған ағаш шығардық. Техниканың басқа түрімен мұндай операцияны жүзеге асыру мүмкін емес. Қарамағымыздағы К-32 тікұшағын Қазақстан бір жыл бұрын сатып алған болатын. Дәл осы жағдайда бұл әуе машинасының тиімділігін көріп жатырмыз.